Жаз маусымының келуімен шомылу кезеңі де басталатыны белгілі. Бұл ретте суда қауіпсіздік ережелерімен 2020 жылғы шомылу маусымын қамтамасыз етуге бағытталған шаралар туралы төтенше жағдайлар басқармасының өкілдері арнайы брифингте ақпараттандырды. За 2019 год в купальный сезон в Акмолской области утонуло 26 человек. 2019 жылы суға шомылу маусымында Ақмола облысында 26 адам суға кетті. Оның ішіндегі 9-ы кәмелетке толмаған жасөспірімдер. Ал Степногорск аймағында 2019 жылы суға шомылу маусымында бір адамның суға батып кету фактісі тіркелді деп отыр төтенше жағдайлар басқармасының бастығы. Баяндамашының мәліметінше, өңіріміздегі барлық оқиғалар күзетілмейтін, яғни шомылуға тыйым салынған су айдындарында орын алған. Шомылу маусымы әлі басталмаса да, облысымызда ағымдағы жылдың өзінде-ақ 3 адамның суға бату жағдайы тіркеліп отыр. Бүгінгі таңда Степногорск қаласының әкімшілік аймағында демалуға және шомылуға арналған 3 аумақ бар. Олар 305-ші су шоқысы, Ақсу көлі мен Тас карьері. Ағымдағы жылдың 24 мамырында Ақмола облысы төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері аталмыш су айдындарының түбіндегі тастарды шығару мен ағаштардың тамырын жою мақсатында тексеріс жұмыстарын жүргізген. Аталмыш шараның қорытындысына сай Ақсу көлі мен Тас карьері шомылуға жарамсыз деп танылған. Следом показали, что дно водоема каменный карьер не пригодно для купания и массового отдыха на купальный сезон 2020 года. Тексеру нәтижелері Тас карьеры су қоймасының түбі шомылуға және жаппай демалуға жарамсыз екені белгілі болды. Яғни Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің су айдындарындағы қауіпсіздік ережелері талаптарына сәйкес келмеді. Атап айтқанда, су айдынның түбінде түрлі көлемдегі өткір тастардың көп болуы, жағадан 1-7 метр қашықтықтан бастап су тереңдігі 6 метрге дейін жететін жартастың болуы және судың сапасы мен аумақтың санитарлық жағдайы гигиеналық талап сай келмегендіктен теріс қорытындыға әкелді деп мәліметті Еркебұлан Есенжолов. Қазіргі таңда Степногорск қаласының төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлерімен судағы қауіпсіздік ережелері жөнінде әлеуметтік желілерде адамдар көп жиналатын орындарда түсіндіру жұмыстарын жүргізу бойынша шаралар қолға алынған. Өзіңіздің және жақындарыңыздың өміріне қауіп төндірмеу үшін суға шомылудағы қауіпсіздік ережелерін естен шығармаған дұрыс.